Оның күйеуі әйел үшін бәрін жасайды. Соңғы ақшасына дейін сыпырып алады. Қарым қатынастарының осалдығымен Ашпа, енді аш. Мүдде қайшылықтары. Кеше асықпай есептедім, ақша жетпейді. Майра барлығын бұлықтырып қашып кетті деймін. Тағдырдың сан тарау жолдарына бағыттайтын Телефон әлі өшірулі. Шотқа ақша салмай тұра тұруың керек еді. Көп ақша ма? 170 миллион, 170 миллион. Бауыр телехикаясы. Аида, айда жібер. Сенің ақшаң емес, компания. Жап аузыңды! Ұры, шешесін тонаған ұятсыз! Баламның мені тонап, ұрлық жасағанына кінәлі мына сен. Жұмыс күндері. Оны жылатып отырғызбаймын, алып кетем қазір. Әлем, қоя ғой, артық. Тиме! Балам. Қазақстанда. Тоқта.